Біз осы жұмысқа кіріскенде 2019 жыл киіктің басы 342 мың болған. Осы 2-3 жылда осы заң күшейгелі бері біз мынау өзіміздің жұмысымызды күшейтіп алып, киіктің басын 1 миллион 318 мыңға жеткіздік. Оның себебі біз қазір жаңа технологиялар қолдануға, өздеріңізге мәлім болғандай, видео жетондар, планшеттер, мынау біріншіден браконьерлермен жұмысты күшейтіп, соған біз осындай дәрежеге жетіп отырмыз. Енді бүгінгі күнге туындап жатқан сұрақтар осы мына киікті санын азайту не болғанда? Міндетті түрде ату керек пе? Мына бүгін біз осы дөңгелек үстел өткіздік. 4 сағат бойы жиын өткіздік. 4 сағат жиын өткіздік. Өрді жаңағы осы Батыс Қазақстан шаруалары, қожалық шаруаларының басшылары қосылды. Ақмола, Қостанай, осы біздің егін егетіндер, олар да қосылып, біраз талқыладық. Өрде бір шешімге келдік. Енді бұйырде киіктің азайтатын екі жолы, біріншіден жаңағы осыны киіктің санын реттеу, екінші жолы сол жаңағы осында шаруалардың өздері, мына Батыс Қазақстан шаруалары нелер өздері осы біздің мекемемен бірге қосылып, осы киікті айдап көрейік деген нелер ұсыныстар болды. Енді бірінші реттеу дегеніңіз ату, екіншісі айдап көру. Айдап көру. Енді киік деген киелі мал. Біздің ата бабаларымыз сұрады деп жатады ол қазақ. Біздің ата бабаларымыз өздеріңізге мәлім болғандай, осы киікті киелі мал деп көп тиіспейтін, малмен бірге жүретін. Сондықтан жаңағы шаруалардың өздері де түсініп отыр. Осы мына бүкіл қазір айтып 80 мың киікті ату керек, ету керек, ол бүкіл даланы қанға айландыру деген әңгіме ол. Өткен апта министрдің айтқаны. Иә. Енді бұл жерде басқа да жолдар, бұл ең бірінші қандай кедергілер, не кедергі болып тұр осы киіктің жерде сұйықтан шықпай қалуы. Ол біріншіден мына қазір жолдар салынып жатыр, автоэстрадалар салынып жатыр, темір жолдар салынып, киіктер одан өте алмайды. Сондықтан бұл ең бірінші бүгін мына ғалымдардың да шаруалардың да осы киіктердің жолдарын жаңадан қарастырып, көш-қон жолдарын бәрін қарастырып, сол жаңа автострадаға экадуктар салынып, жаңағы темір жолдан өтетін переходтар салынып, соны қарастыру керек. Енді одан көпір ма, кешім? Көпір болғанда ол экадукт деген ені 200 метр. Енді сол жолдың үстіне туннель сияқты салынады. Астынан ба? Жоқ, үстінен. Оны қалай айдау керек па сонда? Жоқ, жаңағы соны салынады, оның үстіне кәдімгі шөп егіледі, ағаш егіледі. То есть киік оны өткеннен кейін былай байқамай өтіп кетеді де үстінен. Ол сол кезінде біз бұл мәселені көтергенбіз. Мысалы Қазақстан бойынша 2017 жылы біз 9 экадукт салыну керек болатын. Ол киіктен де басқа, біз басқа жануарларға да қараймыз. Оның қара құйрығымыз бар, құланымыз бар, жері не дейміз ғой, олардың да арқарымыз бар, олардың да жаңа көші қон жолдары бұзылып кеткен. Мырзамыз, енді нақты сұрақтарға келейік, тікелей эфир ғой. Жаңағы дүниені салу үшін қанша уақыт керек? Ол дүниесі біріншіден қаражат бөліну керек. Ол мысалы жақын арада шешілмейді ғой. Мысалы ол басында осы автобамдар салынғанда ол басында сол проект сметасында болу керек. Сметасында болдырамыз, жасаймыз деген. Сол жоқ болыпты, жоқ болып кетті ен арағы. Ана жолдың астында мына кішкене тесік жасап қойған, ол киік емес, даже үйдегі мал, мал кірмейді, не адам кірмейді. Ол республикалық жолдар ма, халықаралық жолдар ма? Республикалық жолдар, халықаралық жолдар бар. Темір жолдар бар. Иә, негізгі оны осы автобамдар салынған мекемелер оны алдын ала қарастыру керек. Енді екіншіден қазір соларды заң жүзінде жауапқа тартуға бола ма? Солардың кесірінен ме, ескермеген кесірінен? Сіздер отызда шығарулар жапа шегіп жатыр. Осы мына қазір бүгін мына институт зоология болды, институт ветеринария болды. Жаңа киіктің өзі 5 жыл сайын өзі бір өлетін бір жағдайлар болады. Мына мысалы 2015-те біз 180 мың бас киіктен айырылып қалдық. Оның алдында 211-де сондай болды. Қазір енді айтпай, мына 7 жылға кетіп барады, пока киіктің саны өсіп барады. А бірақ оны ешкім гарантия бере алмайды. Ертең ол киік қайтадан ауырып, қайтадан жарысы қырылып қалуы да мүмкін, не болып мүмкін. Сондықтан бұл жерде өте сақ болып, жаңағы өзіміз айтамыз, киіктің басын регулировка жасау керек, бейіту керек, сүйту керек деп. Бұл жерде ғылыми түрде мынау
институт зоология, институт зерттеу керек. Қараңыз. Атамыз деген шешімнен демек сіздер айныдыңыздар ма, енді атпайтын болдыңыздар ма әзірге? Жоқ, бұл жерде атамыз, нетеміз деген біз осы бүгін талқылауға салдық. Шаруалардың бәрі оны киіктің басын реттеу керек деп отыр. Қалай? Қалай? Енді оның екі жолы бар реттеу. Жаңа айтқаныңыз, бірақ енді ұзақ уақыт талап ететін сияқты. Бұл жерде міне мысал жарайды. Біз бүгін айтып отырмыз, 80 мың бас киік атамыз, деп, былай неткенде ол 80 мың бас Батыс Қазақстан проблемасын шешпейді. Неге десеңіздер, бүгінгі күнге Батыс Қазақстан өзінде 800 мың бір бас киік бар деп есептеңіз. Оны көктемді төлді санамағанда, көктем төл санаған кезінде ол 1 миллион 200 мыңға шығып кетеді. Енді өзіңіз ойлаңызшы, 80 мың ол бәрібір нетпейді. Но бұл жерде бұл жаңағы реттеудің жолын көру керек. Неге дейсіздер ме? Мына біз тәуелсіздік алғалы бері 30 жыл болды. 30 жылда киіктің басын ешқашан тиіскен жоқпыз, атқан жоқпыз. Тек қана мынау 90 жылдары киіктің басы кеңес заманында реттелген. Бүгінгі күнге ондай болмаған. Атқан. Атып, екі метр болған, біреуі түнде атып, екінші метр сеткаға ұстап, сөйтіп атқан. Етін не істеген? Етін, кәдімгі өзіңіз білесіз, мына кеңес заманында еті магазиндерде 90 копеек тұратын. Сатылған. Адамдар қолданған. Иә, адамды қолданған. Марғия мырза, неге осы 4-5 жыл болды деп отыр мәселе? Неге биыл ғана көтеріліп отыр, бұған дейін неге? 2023 жылға шейін мораторий болған. Енді былай қарап отырсаңыздар, мына біз бұл CITES деген мекеме бар, ол жаңағы сыртқа нарыққа сату үшін біз сол CITES-тен не алуымыз керек, рұқсат алуымыз керек. Ол бүкіл дүниежүзілік мекеме, ол жерде жаңағы айтып отырсаңыздар, біз мысалы жаңағы мүйіз болсын, ет болсын, біз оны қазір мүйіз далада шашылып жатыр. Экспортқа шығара алмаймыз.